Ассалаумағалейкум, қазақ елі және де BM Motors оқырмандары! Алдарыңызда Hyundai Palisade. Мынау 19 мың пробегте, мынау 20 мың пробегте, мынау 21 мың пробегте. Бағалары 23 миллион мен 23-те 5-тің арасында, под ключ, қазақ учетпен. Так, машина жайлы айтатын болсақ, 3-те 8, үшеуі де каллиграф машина, үшеуі де егіз, ешқандай разницасы жоқ. Только 19 мың пробег, 20 мың пробег, 21 мың пробег. Үшеуі де каллиграф, 4 ВД, 3-те 8, полный комплектацияда. Шикарный коричневый салонда машина. Полностью электропакет, память сиденья, плавающий сиденье, массаж сиденья, антизанос, мультируль, подрулевой лепесток, 20 мың пробег. Боковой камерасымен, климат контроль, подогрев, обдув сиденья барлығы бар. Комплектте екі кілт, ассистент парковкасымен, төбесі панорама, видеорегистратор уже встроенный, бұл жақта дисплейға көрсетеді. Жеті орындық, арты диван, үшінші қатарлары жатып тұр, кнопкамен, барлығы кнопкамен көтеріліп, кнопкамен орнына келеді. Артқы климат контроль, шторкалармен. Мынаусы уже капитан, арты алты орындық. Комплектациясы каллиграф, 3-те 8. Бұның да арты капитан, алты орындық. Мынау біреуі диван, екеуі капитан. Бағасы 23 миллион мен 23 миллион 500-дің арасында, қазақ учетпен, под ключ. Әр қазағыма осындай көліктер бұйырсын. Тапсырыс беріңіздер, бір айдың ішінде экспресс доставкамен елімізге жеткізіп, қазақ учетқа қойып, қазақ номерін салып беретін боламыз. Сенім білдіріп тапсырыс беріп жатқандарыңызға мың алғыс. Күндеріңіз сәтті өтсін!